Еркектің артында емес, еркектің алдында емес, еркектің жанында жүретін бірге беріп кеңес. Қарсалады құшағыңмен еңбекпен келсең терлеп, бір қолыммен бесік, бір қолыммен әлем тербеп. Кімдер екен сендерді теңеген, қазақ қыздарын біреуге теңеу қате үлкен. Үндер екен біздерді үңілдірген, ең әдемі ән анамның шайқағандағы үні екен. Әлде, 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 анамның үні екен. Жарасады өзіңе, басыңдағы шәукеле, қанша ақын қосқан әніне.